Сәлеметсіздер ме, қымбатты қатысушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Эдвард Григтің Пьер Гюнт бірінші сюитасы таңды өтеміз. Олай болса бастаймыз. Біз шығарманы соль нотасынан бастаймыз. Сол қолмен. Осы жерде өткен сабақта өткен тональдік туралы ауқымды түсінік қажет болады. Дыбыстың үндесуі алдыңғы сабақта айтқандай до мажор. Нотаға қарап, белгілердің жоқтығын көреміз. Демек, бәрі орнымен. Басында бізде «п» деп тұр. Ол пиано. Ақырын бастаймыз деген сөз. Сондай-ақ, ноталарда ұзындау келген сызықты көреміз. Ол штрихтің белгісі. Штрих дегеніміз жанасу әдісі. Мәселен, былай ойнай алам. Дәл сондай-ақ, мен оларды біріктіре алам. Әрине, шығарманың сипатын ескере отырып, қайткенде де бұл таңның атуы ғой. Мен көз алдыма таңды елестетем. Таң, орман, құстар, ән салып тұр, өте нәзік көрініс. Шығарманың негізгі сипатына мән беру керек. Міне, біз соль нотасын аламыз, және де назар аударыңыз. Маңызды ақпарат. Нотада сіз үстінде, яғни төбесінде жазылған сандарды көресіз. Кішкентай белгілер. Ол бізде саусақ белгілері. Өте маңызды бөлшек. Себебі, біз шығарманы жаттаған кезде аналитикалық есте сақтау қабілетті, музыкалық жады және физикалық есте сақтау қабілетті, яғни бұлшық жадын қолданамыз. Байқаған шығарсыз. Бұлшық жады толығымен ми арқылы бақыланады. Мысалы, соль ми ре до. Бір саусақпен алдыңызда ұмытып кеттіңіз, өйткен ақпарат өте көп қой. Барлығын танып білу керек, онымен қоса естігеніңізді іш өзінде көрсету керек. Оның бәрі қиын, түсінем. Бірақ сол сәтте көп оқушылар қате жібереді. Бір нотаны әр түрлі саусақтармен ойнай бастайды. Міне сол кезде миға белгі барады. Жаңағы рет-ретмен келе жатқан көрініс бұзылады. Есте сақтап қалу қабілеті төмендейді. Себебі оған тағы да үстінен ақпарат қосылып кетеді. Соңында сіз жаттаған кезде бәрі араласып кетеді. Нәтижесінде сіздің ойыңыз бөлініп, немесе алаңдап қаласыз. Көпшіліктің алдында сахнада ондай жағдайлар болады. Мінекей, сол сәтте саусақтарыңыз сеніміңізден шығуы мүмкін. Өйткені жаттаған кездегі қателіктердің бәрі сыртқа шығады. Ойласаңыз, бәрі қисынға келеді. Сіз бұлшық жадын дұрыс қолданбадыңыз. Сондықтан нотаның төбесіне жазылған сандар өте маңызды. Әсіресе, бастапқыда. Әрине, тәжірибесі бар, бәрін дұрыс белгілеп, өзін ықшамдап алатын музыкант болса, ол бір жөн қой. Ал жолын енді бастаған жас музыкант үшін саусақтар аксиома тәрізді. Олар ең тиімдісі, тіпті ноталарда жазылған нұсқамен таласып тартысудың қажеті жоқ. Біз саусақты үнемі өзіңнен қарай санаймыз. Солдан оңға қарай емес. Біз үнемі былай санаймыз. Бірінші, екінші, үшінші, төртінші және бесінші. Мына жерде бесінші, үшінші деп жазылып тұр. Мен сольді ойнап жатырмын. До нотасын бастап, бесінші дыбысты тауып. Содан соң соль, сосын ми, ре, до. Байқағаныңыздай, мен қолымды еш қимылдатқан жоқпын. Ол маған өте ыңғайлы. Біз оны аппликатура деп атаймыз. Аппликатура дегеніміз музыкалық аспапта ойнау кезінде саусақтардың орналасуы және кезектестіру тәртібі. Соль, ми, ре, до, ре, ми, соль. Байқаған боларсыз, мен соль нотасынан бастап, ми арқылы фаны өткізіп барып, бірақ көштім. Ол маңызды. Дәл сол жол арқылы екі рет жоғары бардым. Яғни мен бұл жерде соль, ми, ре, до, ре, ми, соль, ми, ре, до, ре, ми, соль, ре, ми, соль. Қайтып ақырын оған келдім. Бұл бөлікті кем дегенде 10 рет қайталау керек. Енді екінші жолдан бастаймыз. Бірінші зум орындалды. Ол бірінші сөзге кіреді. Бірақ мен оны бір қайталап шығайын. Сіздерге түсінікті болу үшін. Соль, назар аударыңыз. Мен саусағымды ауыстырамын. Не үшін? Ляға келген кезде саусақтарым жетпей қалмас үшін. Егер мен осы жерде қалып қойсам, онда маған саусақтарды бұрап, ойнауыма тура келеді. Ол ыңғайсыздық. Қытай аппликатурасы болып саналады. Кәсіби музыкант тілінде жеткізетін болсам, саусақтарды дұрыс есептемей, жеткізбегендіктен.
соль, сосын саусақты екіншіден үшіншіге ауыстырамыз, мин ортасына, сосын төртті сольға, яғни бесінші. Келесі такт өте оңай. Ля, ми, ля, яғни соль, ми, соль, ля, ми, ля. Қисынға келет. Осы жерде енді сәл кідіріп, барлығын есте сақтап қалу керек. Сіз шығарманы жаттаған кезде, неғұрлым ұсақ бөліктерде көбірек кідіргеніңіз дұрыс. Сосын оның бәрін біріктіру оңай болады. Түсінікті ғой, егер сіз бірден бәрін біріктіретін болсаңыз, онда көбісі ұмытылып қалады. Уақытыңызды жоғалтасыз. Соль, ми, соль, ля. Бұны 10 рет қайталаңыз. Әрі қарай соль, ми, ре, до. Бәрі түсінікті деп ойлаймын. Біз бірінші сөйлемді аяқтадық. Енді осының бәрін қосып ойнап көрейік. Тағы да айтарым, алғашында қиындау болып көрінетін конструкция, нота, саусақ, перне, осының барлығы сайып келгенде музыка екенін естен шығармағаның үшін. Және оны әдемі көрсетуге тырысыңыз. Сонымен қатар, сізді тыңдаған кезде жанға жайлы болу керек. Әр қарай біз сол ноталарды, сол сызықтарды көріп тұрмыз. Тек олардың үстінде 8 және сызықты көріп тұрмыз. Ол деген барлығы еш өзгеріссіз, бірақ жоғарға ауысамыз деген сөз. Бұндай жазу төменде де болады. Ондай жағдайда дәл солай бір октава төмен ауыстырамыз. Не үшін керек дейміз? Қосымша жолдарды қайта-қайта жазбау үшін керек. Өйткені екінші октавадан бастап, әсіресе үшінші октавада өте көп жаза бастаймыз. Қайтадан сызықтарды сызып, оның түкте қажеті жоқ. Бар болғаны бір октавадан екінші октаваға ауыстыра салуға болады. Міне, музыканттарға ыңғайлы болу үшін сегіздікті ойлап тапты. Дәл солай, біз бірінші бөлімді қайталағандай боламыз. Бірақ сәл өзгеріспен, яғни егер сіз байқасаңыз, басында до, ре, ми, фа, соль деп ойнадық. Ал енді оларды соль, ми, ре, до, ре, ми, ре, ми. Бұны да сіздерге 10 рет қайталау керек. Бұл жерде біз шығарманы 2 рет ойнайтын боламыз. Яғни шаршы. Егер мұқият тыңдасаңыз, екінші жол бірінші жолмен бірдей екенін аңғарасыз. Келесі, ендігі кезекте біз жаймен екінші бетке көшеміз. Соңына қарай дайындаламыз. Соль, ми, ре, ре, до. Бәрі өте оңай. Соль, ми, ре, до. Әрі қарай, бізде екі такт болады. Олар оң қолмен пауза ұстап тұрады. Ал сол қолмен мына партияға дубляция болады. Жалғастырамыз. Минутасы. Минутасын ұстап тұрамыз. Үш доляда. Бір, екі, үш. Міне, сосын тағы да қосамыз. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Көрдіңіздер ғой. Егер де мен партияны ойнайтын болсам... Осылай болады. Осымен оң қолдың партиясы аяқталды. Біз партияны жаттаған кезде оң қолмен сол қолға бөліп аламыз. Үнемі оларды бөлек-бөлек әр элементті жеке жаттау керек. Ол өте маңызды. Себебі сіз бәрін біріктірген кезде сізде көп саналы функция болады. Оның бәрін бірдей қамту өте қиын болады. Ал сіз әр элементті жаттамасаңыз, онда шығарма дұрыс жатталмайды.
сіз өзіңізге сенбей қаласыз. Жоқ, мәселе онда емес. Бар болғаны сіз жақсылап жаттамадыңыз. Енді әрі қарай сол қолға кірсеміз. Бәрі оп-оңай. Біз қосалқы үнмен до нотасынан 5-ші саусақпен әрі қарай қарапайым түрде до нотасына қойып, ол жерде 3-ші саусақ онсыз да тұр. Асықпай жақындаған кезде барынша жеңіл жасаңыз, қиындатудың қажеті жоқ. До ми соль. 2-ші такта пауза бар. Мен паузасыз ойнайым. Сіз нотамен танысып алыңыз, содан кейін ритммен ойнайтын боласыз. Енді до мажордың кезегі. Кезек алмасуын 4 рет ойнаймыз. Мен оң қолыммен ойнап сіздерге көрсетейін. Сол кезде сіздерге дұрыс түсінікті болады. Әрі қарай жалғастырамыз. До ми соль 2-ші октавадан 1-ші октаваға ауысады. Сол қолмен бірге. Енді біз мынандай көріністі бақылауымыз мүмкін. Жоғарыда айтқандай, оң қолдың партиясын қайталаймыз. Одан кейін ең соңғы 2 интервал. Интервал дегеніміз 2 дыбысты құрайды. Одан көп болса аккорд деп аталады. Әрі қарай до, соль, ол бізде квинта. Бас аяғынан толықтай шығарманы ойнап шығам. Осымен бітті. Егер сіз барлық нұсқауларды дұрыс орындап, тақырыпты жақсы түсінсеңіз, сізде осындай нәтиже болу керек. Көріскенше күн жақсы.